Аталған проблемалар ертең ақ шешімін табады. Сала министрі Біржан Нұрымбетов әлеуметтік төлемді алу үшін арнайы сайт ашылатынын хабарлады. Көпшілікті толғандыратын тағы бір сұрақ бар. Ол не зейнетақы, не жәрдемақы жүйесіне тіркелмей, жалданып, немесе өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтарға 42500 теңге беріле ме? Иә, беріледі. Тек қалалықтар 2651 теңге, ауыл тұрғындары 1355 теңге көлемінде бірыңғай жиынтық төлем жасауы тиіс. Сөйтіп мәртебесін белгілетіп, мемлекеттік сақтандыру қорының қатысушысы атанса жеткілікті.